армысыздар, эфирде Астана бағдарламасы. Елорданың ең қызықты жаңалықтарымен танысқыларыңыз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Астаналық Мұхит Аралды кезген су перісі. Тілдарын 2015 байқауы кіл шешендерді анықтама. Сколиоз ауруын алдын алған жөн. Наурыз мейрамында астаналықтар 5 күн бойы демалмақ. Астаналық Мұхит Арал қызметкерлері келушілерге экзотикалық шоу ұсынуда. Енді 2000-ға жуық балықтың арасынан кәдімгі су перісін көре аласыздар. Ертегі кейіпкерін жандандырған Мұхит Аралға келушілердің саны да артқан. Суда жүзген сұлулардың су перісінен еш айырмасы жоқ. Талдырмаш келген 23 жасар Яна бұл мамандыққа аяқ асты келген. Тіпті суда жүзе алмаған. Танымсыз жаттығудың арқасында қазір суда балықша жүзеді. Мамандығым сирек кездесетін және өте қызық мамандық дей аламын. Бұндай жұмысты ұнамауы мүмкін емес әрине. Күніне 5 рет суға сүңгемін. 15 минут бойы келушілерге шоу бағдарламасы ұнамыз. Дұрыс жаттығудың арқасында мұхитқа сүңгудің шебері болып алдым. Акуладан қорқамын. Дегенмен олар бізге бой үйретіп алды. Тиіспей. Астанада тілдарын 2015 олимпиадасына қатысуға өтініштер қабылдау басталды. Сайысқа 18-30 жас аралығындағы жастар қатысады. Олимпиаданың мақсаты қазақ, орыс және ағылшын тілдерін бірдей жетік меңгерген талантты жастарды анықтап, қолдау көрсету. Сондай-ақ олимпиада отансүйгіштікті нығайтып, тіл мәдениетін қалыптастырып, басқа халықтардың тілі мен мәдениетіне құрметпен қарауды үйретеді. Олимпиадаға қатысушылар бірнеше тапсырма орындайды. Қатысушылардың білім деңгейін арнайы құрылған комиссия бағалайды. Комиссия қатысушылардың тілді меңгеру деңгейін, сауаттылығы мен дұрыс сөйлеуін, сонымен қатар көпшілік алдында өзін ұстауын ескереді. Олимпиада жеңімпаздары дипломмен, мақтау қағаздарымен және бағалы сыйлықтармен марапатталады. Кез келген қазақстан азаматы қатыса алады, кез келген этнос өкілі қатыса алады. Былтырғы жылы 2014 жылы тілдарын олимпиадасына 70-80-ге жуық адамнан өтініш келіп түсіп, 70-80 адам қатысқан. Қазір таңда мен осы күні 40-қа жуық адам өтініш білдірді. Бұған белгілі бір компанияның қызметкерлері болсын, мемлекеттік мекеменің қызметкерлері болсын, студенттер болсын қатысады. Қазіргі таңда сколиоз ауруы мектеп жасындағы балалар арасында дендеп тұр. Сколиоз омыртқаның өз білігінен оңға немесе солға қарай қисаюы. Көбінесе кеуде және бел омыртқаларының сколиозы кездеседі. Кейбір ата-аналар аталмыш ауруды өзінше емдеп жатады. Алайда бұл орны толмайтын қателік дейді мамандар. Бүгінде омыртқаның қисаюының себептері анықталмаған. Дегенмен дәрігерлер әрқашан мектеп жасындағы балаларға консультациялық кеңес беріп отырады. Надо подавать им пример. Бұл дерттен балаңызды сақтағыңыз келсе, ең бірінші өзіңіз оған үлгі болыңыз. Таңертең ұйқыдан тұрған соң дене шынықтырумен айналысыңыз. Егер балаңыз жиі физикалық қозғалыс жасаса, бел омыртқасына зақым түспейді. Сондай-ақ отырған кезде шынтақпен немесе қолмен тіреліп отырған жөн. Какие-то процедуры. Қазақстандықтар Наурыз мерекесінде 5 күн демалмақ. Мереке күндері демалыс күндеріне түскендіктен заңға сәйкес аптаның алғашқы күндеріне ауыстырылуда. Наурыз мейрамы ежелгі заманнан қалыптасқан жыл бастау мейрамы. Қазіргі күнтізбе бойынша күн мен түннің теңесуі кезіне келеді. Қазақстанда Наурыз мейрамы 3 күн 21 мен 23 Наурыз аралығында аталып өтіледі. Жалпы Наурыз парсы, кавказ және түрік халықтарының арасында көктем мейрамы және жаңа жылдың басталуы ретінде тойланады. Бүгінге осы. Қайтар ақпараттарыңыз болса, редакциямызға қоңырау шалыңыздар. Сондай-ақ әлеуметтік желілер арқылы бағдарламаның басқа да шығарылымдарын көре аласыздар. Жақсы жаңалықтармен жүздесейік, аман сау болыңыздар.